Ассаламу алейкум, каналымыз ағзалары, әм көрушілері. Гүлчілік бизнесменен шоғланатқан апамыздың теплицасына келдік не. Аз бұл жерде теплица қандай, нешеге неше, қандай гүлдері бар. Солар аққында біргелікті көріп өтеміз. Тазагүл апаның теплицасына келдік не. Тазагүл апамыз гүлчілікті басылады бизнесін. Ассаламу алейкум, Тазагүл апа. Уалейкум ассалам. Жұмыстармен арманыз, қалай жұмыстарыңыз болып жатыр ма? Жақсы, рахмет, шүкір. Енді гүлдеріңізбен бір қатар танысып өтсек, қандай гүлдеріңіз бар, қашаннан бастадыңыз бұны? Мысал үшін мына теплицаны айтсақ бірінші, теплица нешеге неше? Ауа, мінекей мен бұдан 3 жыл бұрын 4% жеңілдестірілген, жұмыссыздарға жеңілдестірілген кредиттен алып, осы теплицаны орнаттым. Теплицам әзір бір сотік, мына жағына тағы бір сотікқа істедік биыл, 2 сотік, сонымен теплицам. Осы күнге жегем қияр, помидор, укроп, петрушка, зелелер, лимонлар, соларды егіп келдік. Теплицамыздың ішіне лимонымыз биыл меуе берді. 12 түп лимоным бар. Енді сол қияр помидорды қазір тоқтатып, оның орнына гүлшілікті ровожландырып, бұны да бір тәжірибе есабында көре қояйын деп гүлшілікті ровожландырдық. Биыл басладыңыз ғой гүлшілікті? Гүлшілікті осы биыл басладым. Қазір міне қазір бәрін егіп тәрбиелеп жатырмын. Гүлдерім жақсы, жақсы ровожланып жатыр. Бұның да несін сырын білсең, ондай қиын емес екен. Уақытында азығын, суын құйып тұрсаң, гүлдер күннен күнге ровожланып, өзіңнің де кеуліңді көтереді екен. Міне қазір далаға егетін роза гүлдерден 4000 түп Наманган вилаятынан алып келдік барып, көчетлерінің тұқымларын алып келдік, соларды егіп, қазір егуге таярлап, бәрін базарға сатуға таярлап қойыппыз. Бір қатар көрсетсеңіз гүлдер, қандай гүлдер бар? Міне мына осы мына гүлдердің бәрі Наманган вилаятынан кішкентай нәл әкеліп, өзім осы мына мешокқа егіп, тек ертең бәхәрдің күні мына кесіп жіберіп, төбесін кесіп егетін қылып таярлап қойыппыз. Сыртқа отырғыза береді. Далаға сыртқа отырғыза бересің. Бұл мешок қой, тек мешок. Тек мешок. Ішіндегі қиға отырғызып, тек соның бір мысалы базарларда ашық ауқалда тамыр көрсетіліп сатылады ғой. Оған енді сенім болмай қалады, кейбіреулері тамырлар көйіп кетті ме деп. Ал мынаған 100% гарантия. Тек тамырын кесесең, бұл өсіңкіреп кеткен жағдайда мына жерінен қиясаң да, міне мынандай жерінен қиясаң, сөйтіп отырғыза бересің. Бірақ жеріңді суға қанық қылып, жерді жақсылап мына махалли ұғыт дейді ғой. Өзіміз мен айтқан жергілікті қиға төгіп, жерді таярлап алуың керек. Бірақ суға қанық болу керек та жер. Жер таңламай ма, таңламай ма? Жер таңламайды. Жер қанық болу керек. Жер қанық болу керек. Сосын жаңағы өзіміздің жергілікті төгіннен қидан төгіп жақсылап қандырып қою керек та. Сөйтіп ертең күн жылыған уақытта базарларға шығарамын. Қазір үйден де талаптар күшті келіп алып атырыпты біреу ярым. Енді күн жылығаннан кейін алып, сол жерге мешокты кесіп жібересең де отырғыза бересең. Бұлар бәрі сатылады ғой, а? Бәрі сатылады. Қазір бұл гүлімнен 4000 түп тайын тұрыпты. Бұл Наманганский мен сонда болайын. Бұл Наманганның роза гүлдері. Бұл қанша уақыттан гүл ашады? Енді мынау қазір мен ертең осы күн ысып кетемен кешекем ашып кету биылдан бастап аша береді. Бұл тайын тұрған гүл да. Егер ол мен қазір осыны апарып дәрі отырғызғанменен мына жоғары жағына күш жетпей қалуы мүмкін. Соның үшін отырғызған уақытта мына түбінен мына 4 сантты 4 бармақтай қалдырып қиып-қиып ексең, қайтадан осындай болып пашалап шығып кетеді де, сол биылдан бастап гүлге отырады бұлар. Енді қыстың күні біреулер көміп қояды ғой. Далада қалдырып көміп қойса да бола ма бұны? Көміп қойсаң да болады. Көміп қойса да болады. Жылы жер керек. Жылы жер керек. Үстіне азғантай самтық нелерді салып, көміп қойсаң да, көмген уақытында мына қиып-қиып, сол ауқалда тұрып көміп тастайсаң. Шақасы. Жылы болу керек. Жылы болу керек, аға. Енді ар жақтағы гүлдерім бар. Міне мына гүлдер мысалға домашний гүлдер бұлар. Бұлар мынау геран гүлдеріміз мінекей. Қазір енді бұлар гүл ашу алдында тұрыпты, ар жақтағылар гүл ашып басылып жатырыпты. Міне алой гүлдерім бар, фикус гүлім бар. Мыналарды мысалы құрмалар мыналар. Құрманы өзім тұқымнан егіп көрейін деп осыны биыл бір тәжірибемде көрейін деп тұқымнан шығарып егіп қойыппын мына құрмаларды мінекей. Бұлар миуа бере ме, не қылады ол? Бұлар гүлдеп тұрамайды. Бұны егер тұтқызып не қылып өсіре алсам, бұлар миуа береді. Кәдімгі өзіміздің жейтін құрмаларымыз мынау. Далаға шығарса болады ғой. Далаға шығарсаң болады күн жылы кезінде, бәхәр айында. Міне мынау Рио деген гүлдеріміз, міне мыналар Рио деген гүл. Мінекей мына гүлдеріміз. Бұлар да жақсы сұлу болып өседі, мінекей өсіп бастады. Бұл мешіне неге өземіздің жерге бола береді? Бұл жерге емес, бұлар енді домашний айна алдыларына қоятын гүлдер.
Мына гүлдеримиз мынакей каланхоя деген гүлдеримиз. Булар да ашкан вакытта жаксы сулуу болуп, шырайлы болуп турат. Булар энди ашайын деп турган экен, э? Булар энди гүл ашуу алдында турат, мынакей гүл ашады, аба. Энди мине мына гүлдеримиз мынакей роза гүлдер. Булар өзүмүздүн китайский роза дейди. Өзүмүздү буларды айнанын алдына коюп, турса жаксы шырай берип турады да үйгө. Үйдүн хавасын өзгөртүп турады. Мине майда ар кыйлы гүлдеримиз бар. Мине булар энди киширек, кеше жакында отургуздум буларды. Булар тукумдан чыкты ма булар? Булар тукумдан чыкты. Нелден бе? Яг тукумдан чыкты булар. Булар да айнанын алдына үйгө масластырылган гүлдер. Туру бар. Булар да айнанын алдына коюла турган сулуу гүлдеримиз. Эртең майда-майда гүл ачат мына гүлдеримиз. Мики. Энди тагы гүлдеримиз. Нише канчадай не бар? Туру бар гүлдүн. Гүлдүн азыр туру көп бир 70-тен артыклау түрү бар. Мына гүлдеримизде сулуу шырайлы болуп турат мине. Сосын кийик шахы деген гүлдеримиз бар. Мине мына катардын баары мынакей кийик шахы. Буларды энди горшокко энди отургузаман, ыдыс таппай сугаң отургуздум азырчы. Булар ам үйгө коюуга коёт. Үйгө коюлат. Булар да жаксы болуп гүл ашады. Азыр ар жакта бар гүл, мушу сары гүл ашып атырган гүлдөр бар. Мына гүлдөрүңүз кандай гүлдөр булар? Булар да үйгө айна алдына масласылган гүлдөр мынакей. Айнанын алдына мине мына гүлдүн парадасы несинен мына. Сунун башкача кыйыл. Энди мына жерде гүлдөрүбүз бар. Мине мына гүлдөрүбүз бар мине. Булар да айнанын алдына сулуу-сулуу болуп туратын гүлдөр мине. Азыр ушуну мен ушай кыс боюна суларды жакшылап не кылып атырмын, карап, убактында суун сөөп, төгүнү дәр витаминдерин берип нетип атырмын. Азыр мынакей жаксы өсүп атырды бул гүлдөр мына. Мына жакларын көрүн. Мине мына гүлүмүз мынакей мынау геран, мына гүлүмүз геран деген гүл болсо мине. Мына ушунун сортунан миятный геран деген мине. Миятны иш чыгарып турат. Миятны иш чыгарып турат бунун өзүн. Булар ам үйгө коятын эле го. Булар да үйгө коятын гүлдөр. Мине гүлдөрүм мынакей гүл ашып атыпты, геран гүлдөрүм. Гүл ашып. Ошо гүлдөрдү көрүп бир өзүң кубанып кетесиң да, сосын быйыл мына ёлка тиреклерин тукумдан эгип көрөйүн деп ана жакта жүрүп көрсөңүз болот, ёлка тиреклерин да эгиптин. Анда бир көрсөтөйүк. Достор көрүп турганыңыздай, бир 70-тен ашкан гүлдүн түрү бар дейди. Калесеңиз мекемелерге, бала бакчаларга, мектептерге гүлгө кызыгуучулар үчүн алсаңыз болот. Апамыздын телефон номерин коюп кетемин азыр. Мына мынакей лимондарым. Быйыл ошо 10 түп лимондон быйыл 15 түп. Биринчи жылы да быйыл мынау. Биринчи жылы. Бул Нелден келген го, э? Бул Нелден Бухара вилаятынын Пешкор районунун Апсана кышлагынан алып келип эт күйөөм барып да, өмүрлүк жолдошум. Сөйтүп ушул жерге акеп эгип эдик, мине масласып быйыл 3-чү жылы 14 түп лимон алдык. Ар кайсында биреу, экөө гүл салды да, мүйө салды. Биз сону алып жедик. Мына салатный листтер, мына зелелер. Мине биринчи жылы ушу мүйөсүн алгандан кийин энди биринчи жапыраакларын төгүп, мине кайтадан жана түйнөккө отуруп гүл чыгарып атам. Мына гүлү го, лимон. Мына лимондун гүлү. Мине мына жапыраактар түшүп, таздан чыгарат экен да, э? Тазадан чыгарат ал. Мына түшкөн экен жапыраактар, буяктан таздан чыгарып атыр. Мине мына жер гүлү. Кайтадан экинчи неге мүйөсүн кеше жакында таза жылдан кийин жыйнап алдык. Мына жердин катарларынын баары роза гүлдөр. Мына роза гүлдөр экен, э? Аба, аларды да эч ашык жер коймайын деп баарын суу эгип, мына жакта катарлардын баары роза гүлдөр, мен лимондор бар арасында. Мине мына гүлүмүздө жаксы гүл айнанын алдында көрмөлөп өсөдү, шырайлы сулуу болуп ашып турат мына гүл. Сосын мына гүлдөрдү кеше бир эки күлүктө эгип болдум. Буларды тукумдан тез өсөдү. Ар мына сары майда гүл чыгарады. Жаздын күнү үй капталдарына, үй алдыларына эксең, жаздын күнү өзүм тажрыйбадан көрдүм. Жылда үйүмдүн алдына эгемин, сүйүршүгүм келмейди. Ушу гүлдүн өзүнөн чыгаратын ийиси бар, бирок буга сүйүршүгүм келмейди. Сосын мине мыналар ёлка. Ана катарам ёлка мине. Тукумдан аларды тукумдан эктим. Мине мынау да мине жакындан алсаңыз. Бәрі тұқымнан егілген жоқ. Бәрі бұларды тұқымнан егіп бел тәжірибе көрген. Бұны үлкейгенсін көшеге шығарса болады ғой. Үлкейгенсін мен мынандай үлкенлеу ыдысқа көшіремін, одан үлкенлеу ыдысқа көшіремін, жерге болатын уақытында бұны шығарып сатамын. Қанша уақыттан кейін жерге шығарса болады?
Бұны енді қазір бейл жаз ортасына шегім, жаз құласы көзге шегім қойамам бұны. Бейл, бейл тәжірибе есабында көрейін деп, ұсын тұқымнан егіп, қазір іште және егіп қойып бан. Әуелгі уақытта үйге егіп, ұсындай шығақ шыққаннан кейін далаға шығарамам бұлар. Мына теплицаға шығарамам. Мына гүлдерім кішілеу, кеше екті. Міне мына гүлдер енді көшіремін ұсыларды бірін-бірін. Міне мынандай стаканчиктерге көшіріп. Мынаның бәрі тұқымнан шыққан ғой. Бәрі тұқымнан шыққан ұсыларды бірімлеп, бірімлеп міне мынандай неге көшіремін стаканчиктерге. Өзі арналған мешоклар бар. Міне мынандай мешоклар бар міне. Мінекі. Сондай мешокларға көшіріп, күнде солардың суын құйып, көбіне-көбіне жапырақтан беремін бұларға, жапырақтан. Мына бүркіп себу арқалы суғарамын. Мынау мүмкін емес көбігіне. Мынау мүмкін емес көп, қазір бұл қанша түбек гүл болатын мынау не? Соншасы мысалға әр қайсының бір аз қапылғанда 2000-нан 1000 сомнан сатқанда да менің қожалығыма қанша дәрімет кіреді осы гүлдердің есебінен. Әйтеуір қимылдасаң, бәрібір сенің минетің бос кетпейді. Мына гүлдер китайский роза, бұлар да жаңағы домашний үй айына алдынаны массасқан гүлдер. Ар жақтан сыймаған мен қа қойдым. Лимон вакуум тай қылып міне егіп міне нәлдің өзінде тұрып еккеннің өзінде тұрып міне уже гүл шығарып жатыр мыналар мінекей сонда жасы үлкен бе не қылады кішкентай болып бұны шығарып жатыр бұны өзіміздің мына лимонның шетінен алып мына қиып обрезка дейді ғой иә қиып қиып алып нәлше қылып тұрғызып көрейік пробаға сынап көрейік деп істеп едік негізі күйеуім агроном өзі қызығады сондай жұмысларға сол өзі сондай не береді маған кеңес береді мен сондайларды істеймін міне мына қара мынадан значит 2 штук міне лимон ертең отырғызсаң құда қалесе құда қалесе алла енді бұлардың бәрін сұраушылар болса сата бересің сұраушылар болса сата беремін алла жылдан жылға сол әсінен тәжірибені көрейін деп бұрын енді қияр помидорды 3-4 жылдан бері шұғылданғаннан кейін ол қияр помидордан жақсы не жинадым тәжірибеде енді біздің хакимиятымыздың несінен биыл сол бізге кредит ажыратып сол гүлшілікті бір ровожландырың деп бір ілтимас етіліп еді енді бұл жердің температурасы қандай болу керек температурасы тым суық емес тым ыссы емес болу керек орташа температурада сақлап тұру керек бір тұрыста тұру керек бір тұрыста тұру керек ауа өзі градусник бар ішінде соны көріп неғыламыз күндіз болса екі есе мына кленка болғаннан кейін ыссылық екі есе ұрып кетеді ішіне сосын жаз айларында ертең жаз емес бәрдің ортасынан басталып ақ міне мынау каланхоя деген гүліміз гүлдеп атырған бәрдің ортасынан басталып ысып кетеді теплицаның іші соның үшін біз мына жоқарысына алай атамыз алай шашамыз кленканың үстіне қияш нұры қатты күйдірмеу үшін себебі ішінде лимонларым бар гүлдерім бар бұяқта котел деген иә бұяғында котел бар аға міне мына гүлдерім енді осылардың бәрін бірін бірімлеп жаңағы түбекке отырғызамын неге кішкентай стаканчикке отырғызамын міне мынау жаңағы не гүлдерім еді бұл көрсетейін киік шағы деген гүлдерім мінекей гүлдеп басылап жатыр не ана ұсының бәрін алып шетінен атроскілерін алып отырғызып жаңағы өсіргенін бәрін не қылса сол сатып әйтеуір сізге ұқсап жасларымыз бар үйде отырған апаларымыз бар гүл егемін десе сізден нәл алса сосын топырақлары қалай болады бұның қандай топыраққа егу керек мысалы үшін үйде аздан топырақты әкеліп тұрып еге берсе көгеріп кете ме ол я болмаса оған бір жағдай араластыру керек пе топырақтың құры өзін отырғызса ол жүртпей нетпей қалады да өсе бермейді оны анығын айту керек соның үшін шіріген махалли қиды өзіміздің мына махалли жергілікті қиды топыраққа араластырып сөйтіп бір жуып суын ағызып алып үстіне суды құйып бір ағызып ашысын кетіріңкіреп енді шіріген қидың бәрібір ашысы болмайды мүмкін шірмеген қи болуы араласуы мүмкін сөйтіп болып ексе жақсы тұтады сосын суын уақытында беру керек айрым гүлдер бар енді кейбіреулер суды сүймейді жақсы көрмейді кейбіреулері суды жақсы көреді тез тез ертең қазір осы гүлдері ешкіапта аз аздан құясаң ертең жазға қараған уақытында тез тез суды сүйетін гүлдер бар солардың сол уақытында суын несін қарап сол топырағына сол ең несі қи сосын мына агромагазиндерде болады мына витаминлер сатылады гүлдердің өзі бір азғантай кішкентай пакетшада өзі арзан солардан алып сол витаминлерін беріп тұрсаң тез гүл ашып ровожланып жайнап жаснап кетеді гүлдер шайдың ішінде құда қалесе енді кеулің ашылады сізден алсам мысалы үшін алғаннан кейін сіз үйретіп көрсетіп жібересіз ғой айтамын үйретемін көрсетемін себебі мен әрбір неге мысалға гүлді алса соны қайтып өсіруін қайтып қарауын өзім түсіндіруім керек себебі ол менен алғаннан кейін ол көгеріп сол гүлді көбейтуі керек ол қайтып атроскісін алады қайтып отырғызады солардың бәрін түсіндіріп айтамын
Жасларымыз бар, мысалы үшін, бос жүрген. Соларға не айтқан болар едіңіз? Енді мінекей бос жүрген жасларымыз бар, әзір жұмыс та қиын болып тұрды. Қарап отырмай, мемлекетіміз біраз жеңілдіктер беріп атыр, кредитлер беріп атыр. Міне сол үкіметке, банктерге хабарласып, сол кредитлерден алып, сондай теплицаларды орнатып, сол өзін өзі тәмиллесе, һәм минетпенен шұғылданады, һәм минет стажына жатады. Ұлыма қимылдап, өзінің қожалығына дәрімет кіргізуін тілеп қалар едім жастардың бос жүргеннен көрі. Базарларымызда арзаншылық болар еді мінекей. Рахмет, жұмысларыңызға табыс тілеймін. Рахмет, рахмет сіздерге де. Мен достар көріп тұрғаныңыздай, бұл теплицаның ішінде 8000-ға жақын 70-тен астам түрлі гүлдер бар дейді. Аламан деушілер болса, гүлге қызығушылар болса, беймәлел хабарласа бересіз. Адрес Қанлыкөл районы, қайсы көше еді? Қанлыкөлдің 25 жылдығы, жай нөмірі 7. Қанлыкөл 25 жылдығы көшесі, жай нөмірі 7-ші жай. Анық мағлұмат болса, байынғыматқа қарама қарсы, мынаяғы базарға жақын жер. Телефон нөмірі сайты берің апа? 94-лік. 590-61-68 телефон нөмірлеріне қоңырау қылып, апамызбенен сөйлесе бересіз. Өзіңіз көргенде бір жерде әртүрлі гүлдер бар. Хабарласып сөйлесе бересіз. Гүл алғанларға үйрету, қандай қылып тәрбиелеу, мәслихат береді. Мәслихатлар бейпіл.